кабинеттерде сабақты өзіңіз өткізсек болады. Баланың тепе-теңдігін, ойын, зейінін бір жерге тұрақтауымыз керек. Осы жаттығуды мен қостым. Бұл жаттығудың аты нейробика жаттығуы. Нейробика есте сақтау қабілетін арттыратын, қосымша қуат көзін ашатын, мидың жұмысын жақсартатын жаттығулар кешені. Осы жаттығу, енді мұны көрсетіп берейін ба? Осы жаттығу баланың аяғын шешіп, осы қолмен істеу керек, бала құлап кетпеу керек. Осы тепе-теңдікті сақтайды. Әр бала осын, мысалы, сабақтан басталуда осы методиканы орындасақ, бала тепе-теңдігі, ойы, өрісі, ақылы, саусақ моторикасы, жаңағы сенсорлы моторикасы жақсы дамиды. Ал енді қорыта айтқанда атаксия мен диспарксия шалдыққан адамдар, балалар, жасөспірімдер, қарттар, алдымен олардың ірі моторикасын дамытуымыз керек. Бірінші ол майда-майда моторикалардан бастап, сосын ұсақ моторикаға, саусақ моторикасына өтуіміз керек. Мейлі ол қыз болса да, ұл болса да. Ал енді келген ата-аналарға бірінші болып айтатынымыз, балаға велосипед айдатуымыз керек. Сонда бала тепе-теңдігін сақтайды. Ол қыз болса, ұл болса да, сөйтіп тепе-теңдігін сақтай отырып, мидағы процестердің жұмысын жақсартып, қарқынды дамытып отырады. Рахмет.